Сәлем арудың әлемге қош келдіңіздер. Қалайсың мейрамларым? Бүгін комментарий айтпаңыздар. Және менде бүгін уже долгожданный концерт. Қайдағы концерт? Конкурс қысынан и спектакль осы студент поэтому бүгін менде очень важный день. Мен уже шашын дайындап алдым, өздеріңіз көріп тұрғандай өріп алдым, укладку сделала. И қазір мен уже киімдерімді дайындап, уже 1 сағаттан кейін шығатын боламын, поэтому бүгін менде күшті влог болады. Осы видеоға банкдар. Ал біздің бастаймыз, кеттік. Міне жаңағы көйлек, күшті көйлек. Бұның мына жерін үттеу керек. Еще Мұстафа оянып алды. И мен қазір боянуым керек. Қазір көрейікші осы шашқа сәукеле қалай келетін. Менде осындай үлкен сәукеле болады. Құлағым бет жауып тұру керек. Жоқ. Мне кажется, знаете... Ну, хорошо. Очень классно достаешь. Маған қатты ұнады. Короче, мен косметичка қазір жинаймын, соны көрсетемін не алатынымды. Короче, и боянам, и потом киінем, и потом киімді бүктеймін. Достар, я пока что одела только футболку, и я, короче, эссе сняла, и я қазір екіге бөлем, на екеуін мен, короче, жабыстыра тұрам. Ана екеуімен, или мынаны жабыстыра салайын. И мынаның мына жағымен бетімді түсірсем. Ок. Ладно. Ё-моё, екеуі жағылап қалды. Короче, біз енді боянамыз. Мен бір способ таптым. Тоже новый. Сейчас покажу. Короче, надо битесом. То же самое здесь. Потом надо вот так вот. Это Мустафа, если что. Потому что здесь было? Здесь под скулами. Я ничего не вижу. Ой, мангайма не сделала. Я, оказывается, мангайма вообще очень мало наношу, да? Вот сделаем такие точечки. Все, теперь мы, наверное... Она уже мокрая, в принципе, можем и сломалга. Ну, короче, растушевываем, потом приду. 2000 years later. Достали мне буян ладно, когда чуть-чуть обычный растат. Ну, обычный растат мне чуть-чуть так посвежее сделаю. Короче, специально так сделала, чтобы, мен артынан көріну үшін. И мен қазір түксеп қойдым, жалбарды түксеп қойдым, телефон Мұстафада болды, поэтому қазір біз сатып көйлекті жинаймыз. И потом сатып көйлек жинағаннан кейін сумкам, менде сумкам дайын, кейбір косметичкаларымды сап аламын. И потом... Я не знаю даже. Біз шықты. Вчера они четко спели. Я до спектакля, и я очень сильно боюсь. Меня коркут, потому что я что-то там неправильно сделала. Давай, Алтынай. Давай я. Я до спектакля, енді маған вальсті дұрыстап шығарсам болды. Я до спектакля. Қайдан көп? Пере, қаяқ? Ана жақта ғой, шкаф бар ғой. Я до спектакля. Мне очень страшно. Мне тоже. Жибек, какие твои ощущения до спектакля? У меня пока что стресс, потому что мы ничего не успели. Да. Мне кажется, что у меня туфли так соскользнут, потому что здесь у меня соскальзывает. Александр Сергеевич Пушкин. Роман стихов.
Татьяна, вы искренни, и я уважаю вас. Но я не создан для семьи и любви. Я не хочу обмануть и вас, и себя. Я понимаю, но сердце все равно будет волноваться. Ты прям туго хотел просто. Ничего, ничего. Я пойду костюм. Екінші болып кезекті 8-ші А сыныбына береміз. Армысыздар жиылған ұстаздарым көрермен, таныстырып берейін мен өзімді өлеңмен. Аружанда есімім, ата-анамның гүлімін, 13 жаста тоқыпты жүрегімде ақ нұршын. Қазақ қызы нәзікпін, алтын ниетті, әдепті, әдепті адам, арлы адам, әдепсіз адам, сорлы адам, әдеп сақтап иіліп ізгілікке тұрамын. Өнер бием, қанатым, шабыт бейнен самғаймын. Сыныбым бар керемет, Назир апай бастаған, күлкі толы күндерім жаз боп тұрар бағымда. Елесем шаттанып, әуен менен тербелем, сахна көрсе жүрегім жалын болып өртенем.
Арушан. Кес, көр, көр. Ойбай, 2-4 Аружанға 2-4-1-5 қойды. 8-ші Б сыныбы Альбина Маржан. 3. Оғайсы Альбина? 4. 8-ші В сыныбы Сәбин Кәусәр. 4 сыныбына беріледі. Сөз кезегі Аружанда. Бірлік бар жерде береке бар. Мысалы, үйде егер де біз әрдайым ұрсысып, керісіп жүрсек, онда ол біздің үйіміздің берекетімізді алады. Сол себепті біз тек қана үйде емес, басқа жерлерде басқа халқымен және де өзіміздің халқымызбен тату болуымыз керек, және де бір-бірімізді сыйлап, құрметпен қарауымыз керек. Салт дәстүр және жағдайлық сұрап. Наурыз мерекесінде ағайын туысқа қалай сый жасайды және бұл дәстүрдің мәні неде? Наурыз мерекесі ол қазақ халқының ұлттық мерекесі болып табылады. Және де бұл мерекеде әр қазақ осы мерекені тойлап, көңіл күймен, ақ көңілді болып жүреді. Сол себепті осы мерекеде үлкен дастархан жайып, қонақ шақырып, қонақты күтіп тойлауға болады деп ойлаймын. Наурыз көжеде ұлттық тағамдардан. Жауабыңызға рахмет, Аружан Ару. Өте орынды ойлар айтылды. Қошеметпен қарсы алайық. Арулар шығайын деп жатыр. Қызым айтшы. Қазақша беттандырды.
8-ші Ә сыныбының мың бұралған бишілеріне алғысымыз шексіз. Достар, ютубта жалобы бар музыкаға, сол себепті мен оригинальный өлеңді қоя алмаймын. Бірақ та вот осындай менде видео, менің ойымша мен жақсы шықтым. Өкінішке орай оригинальный музыканы қоя алмаймын, әйтпесе жалобы лақтырып тастайды. Ол бірінші қалау. Қалауды жасау үшін менен алдымен ыстық майға пиязды, етті және сәбізді қуырып алдым. Содан кейін оның үстіне су қосып, 30-40 минуттай күткеннен кейін үстіне күріш салдым. Содан соң менде сол кезде менде осындай әдемі дәмді балау шығады. Құрметпен қарай. Ең бірінші сол пиязды Сыларында тамашалайық. 8-ші А сыныбы Жақсыбек Еркежан. 8-ші Ә сыныбы Дәділ Аружан. 5. Толықтай 5. 8-ші Б сыныбы Альфина Маржан. 4. Сандуғаш апай 5. 8-ші В сыныбы Сәби Кәусәр. 5. 8-ші Г сыныбы Алимжан Аянат. 5. Толықтай 5. Олардың бойындағы сенім мен талпыныс жарқын болашаққа бастар нық қадам. Осындай білімге құштар, өнерге жақын, мәдениетті де Ал енді әзірлерге Шатыр қазір. Келесі номинация бойынша қазақ қызының көркем бейнесі номинациясын Дәділ Аружан жеңіп алды. Біттік. Ана екеуі әңгімеден аударып отырмын. Үнжумен алмайды. Екеуі әңгіме. Достар, бізде қысылы бітті. Капец, неужели? Аяғым барлық, қолым, иығым барлық ауырып жатыр. Я хочу Сен емес, менікі ауырып. Целый день на көйлекті киіп, ужас болдық қой. Капец. Мне кажется, было честно. В общем, бірінші орынды Аянат деген қыз алды. Нет, другая девочка делала. Аянат алмады, я таки? Да. И мне кажется, зря они так сделали. Типа, екеуін де бір бал бола беру керек еді. Екеуіне де бірінші орын бере салу керек. Да. Сен екінші орын алып кеттің керек еді. Мені басында бірінші лучший номинациямен бір қыз шығарды. Сосын мені екінші лучший номинациямен шығарды. И потом уже менде 84 балл болды. И ең высший балл 88 болды да. И менде үшінші орын, короче. Үшінші орын алып қалды. Негізі екінші орын алу керек педі деп ойлаймын менше. Да, там екеуін. По идее, Потому что жоқ, мен ана екі қыздың біреусі сенен күшті болды деп айтамаймын. Ана бірінші орын алған қыз бар ғой. Бұл қыз екінші орын алу керек еді деп ойлаймын да. Сен екінші орын, ана қыз үшінші орын алу керек еді, бірінші орын алған қыз дұрыс болмады негізі. Аянат деген қыз бірінші орын алу керек еді, дұрыс па? Қалай ойлайсың?
Ну, не знаю. Оныкінің көп нәрсесі күшті болды да, одан кейін Аружан күшті келді. Одан кейін барып жаңа бірінші орын алған қыз болу керек еді. В общем, білмеймін, маған солай сияқты. Ну, не знаю, я особо на других не успела смотреть, мен өзім. Мен сенікі екінші күшті болды. Сенде деген өлеңің қандай әдемі болды. Ондай өлең ешқайсысы айтқан жоқ өйтіп. Ең күшті ән айту, хотя Аружандікі болды таныстыру. Но Аружанға 4 қойып тастады. Мен түсінбей қалдым. Аружандікінен күшті таныстыру болған жоқ негізіші. Потому что біреу тақпақ айтты, и то ана ыңырсып, сөйтіп айтты, в общем. Негізі таныстырудан Аружандікі алда еді. Сөйтіп Аружан хотя бы 86-87 балл. В общем, екінші орын алатын еді Аружаншы. Әдетсіз болды, в общем. Біз үйге келдік, және де қазір конвертті ашып көреміз. Маған осындай күшті гүл берді. Сосын осындай конверт. Күшті. 10 000 тенге. Ой, очень классно, гүл и 10 000 тенге вообще.